Биыл Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздеріне 30 жыл. Осыған орай Талсуат ауылында 16 орталықтарының қызметкерлері арасында облыстық спартакиада болды. Қатысушылар облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының жүлдесі үшін сайысқа түсті. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы жүлде тігіп, жыл сайын 16 орталықтарының қызметкерлері арасында спартакиада ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Қазалы аудандық әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы номері 1 және номері 2 арнаулы, сондай-ақ арнаулы әлеуметтік балалар мен мүгедектерге арналған 16 орталықтары мен аталмыш мекеме қызметкерлерінен барлығы 6 команда жасақталған. Олар спорттың арқан тарту, 100 метрге жүгіру, үстел теннисі, волейбол, шахмат және тоғызқұмалақ түрлері бойынша сынға түсті. Спартакиада мынау енді қызметшілердің, осы қызметкерлердің салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында және осы спорт денсаулық кепілі осыны насихаттау мақсатында өтіп жатыр. Қызмет алушыларға енді өте қиын жағдайдағы кісілерге қызмет көрсетеді. Сол себептен жақсы сапалы қызмет көрсетуді тілеймін. Спартакиадаға сәттілік тілеймін. Осы спорттық шара, мәдени шаралардың бәрі біздің осы жұмыс жасап жатқан әлеуметтік нысан өте қиын сала, сондықтан әрбір мүмкіндік шектеулі азаматқа әлеуметтік, рухани, психология жағынан көмектесу үшін біздің өзіміздің қызметкерлерімізге де шабыт беріп, рухани да, мәдени де шабыт беруіміз керек. Сондықтан осы спартакиаданың арқасында көп біздің қызметкерлеріміз бір-бірімен танысу, өздеріне рухани шабыт береді деп ойлаймын. Спартакиаданың ашылу салтанатынан соң 100 метрге жүгіруден сайыстар басталды. Бұл жерде әрбір қатысушының мықты дайындықпен келгенін бірден байқауға болады. Мәселен, Ұлдан Айтбайқызы номері 1 арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының аяжаны. Бұл сайыста ол өзінің шапшандығымен ерекше көзге түсті. Бүгін 100 метр жүгіру ойынына қатыстым. Осындай ойындар көп өтсе деймін, әсіресе жастарға. Бізді рухтандырады, ары қарай жұмысқа деген ынтамызды арттырады. Негізі осындай ойындарға көп қатысам, өзім жүгіру болсын, басқа да ойындар болсын. 2 жылдың ішінде біраз жастарға осы өзімнің жұмысым арқылы көп жетістіктерге жеттім. Арқан тартыс сайысы әрбір команданың бірлігін айқындады. Қатысушылар ұжымдық рухын бір көтеріп алғандай. Бұл жарыста номер 2 арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы топ жарды. 2 орында қазалық команда, 3 орында мүгедектерге арналған 16 орталығы иемденді. Жан жақтан спортшылар ұйымдасып, өнерлерін көрсетіп жатыр. Біз де өз үлесімізді қосып, 9 ойынына қатысуға келіп отырмын. Басқа да командаларға сәттілік тілеймін. Жақсы ойын түрлерін көрсетіп жатыр. Облыстық спартакиада болып жатыр. Жақсы деңгейде Қазалы қаласына келіп тұрмыз. Біз басқа қарсылас командаларға сәттілік тілейміз. Дәстүрлі спартакиада қатысушыларға сергектікпен көтеріңкі көңіл күй сыйлады және алдағы уақытта да мұндай шаралар жалғасын табатын болады. Әлмира Оразбай, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.